құрметті ағайын. Армысыздар, қадірлі ауыл шаруашылығы қызметкерлері, мереке қонақтары. Ардақты ағайын, ауыл шаруашылық қызметкерлер күніне арналған мерекелік салтанатқа қош келдіңіздер. Ауданымыздың ауыл шаруашылығы саласының жоғарғы жетістіктері осы залда жиналған. Өсімдік және мал шаруашылығы, тамақ және қайта өңдеу өнеркәсібі мен ауыл шаруашылығы кәсіпорындарының қызметкерлерінің еңбегінің жемісі. Өндірістік дамудың негізгі фактор болып табылатын бұл сала жұмыстарын жүйелі жолға қойған ауданымыз өсіп өркендеп жылдан жылға алға басуда. Өнім мен астығы мол облыс көлемінде алдыңғы қатардағы ауыл шаруашылығы қызметкерлерінің кәсіби мерекесі құтты болсын. Ауыл шаруашылығы қызметкерлерінің айтулы күніне орай құттықтау сөз аудан әкімі Бақытжан Оразалыұлы Жәнібековке беріледі. Қадірменді қауым, сіздерді ауыл шаруашылық қызметкерлер күнімен шын жүректен құттықтаймыз. Қиындыққа мойымай, әрдайым алға ұмтылған ауыл шаруашылық еңбеккерлерінің нағыз төзімділік пен еңбекқорлығының үлгісі екені бәрімізге мәлім. Біздің ауданымыздың гүлденуі мен дамуы сіздердің еңбектеріңізге тікелей байланысты. Сіздердің кәсіби шеберліктеріңіз бен табандылықтарыңыздың арқасында ауыл шаруашылық саласы жыл санап өркендеп келеді. Құрметті сала мамандары, ардақты әлеует, Шу ауданы табиғатымен, байлығымен ерекшеленетін ауыл шаруашылығының саласының кеңінен дамыған өңір. Бұл сіздердің қажырлы еңбектеріңіздің нәтижесі. Егін шаруашылығының жетістіктері, мал шаруашылығының қарқынды дамуы бәрі де сіздердің маңдай терлеріңіздің жемісі. Алдағы уақытта да жаңа жетістіктерге жетіп, еңбек өнімділігін арттырып, ауыл шаруашылық саласын заманауи технологиялармен жабдықтауда белсенділік танытатындар ол сөзсіз. Сіздерге зор денсаулық, молшылық, отбасыларыңызға амандық, ал еңбектеріңізге толайым табыс тілейміз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Тек сіздерге болашақта да мемлекеттің қолдауы, өздеріңіздің қолдауларыңыздың ауызбіршіліктің нәтижесінде осы үлкен жетістіктерге жете беруге тілектеспіз. Экономикалық дамуына елеулі үлес қосып жүрген қызметкерлерді марапаттау рәсімін бастаймыз. Қазақстан Республикасы Ауыл шаруашылығы министрлігінің ауыл шаруашылығы еңбеккерлері күні мерекесіне орай төмендегі азамат ауыл шаруашылығы саласының үздігі төс белгісімен марапатталады. Мадалиев Сағдат Нұрмағамбетұлы. Құрмет грамотасымен Ахмедов Данияр, Қуат шаруа қожалығының жетекшісі. Қазақстан фермерлерінің қауымдастығы, заңды тұлғалардың және жеке кәсіпкерлер қауымдастығының санындағы бірлестігі ауыл шаруашылығы еңбеккерлер күні мерекесіне орай
Шу аудандық маслихат төрағасы Жасұлан Әлкенұлы Әбеновті шақырамыз. Марапаттау үшін сахнаға Аманат партиясы Шу аудандық филиалының атқарушы хатшысы Болат Кемелханұлы Ниязбековті шақырамыз. Ауыл шаруашылығы қызметкерлер мерекесіне арналған концертімізді бастаймыз. Бүгін Шу ауданында ауыл шаруашылығы еңбеккерлерінің мерекесіне байланысты үлкен салтанатты жиын өтіп жатыр. Аудан әкімі ауыл шаруашылығы қызметкерлерін құрметтеп, соларға құрмет сөз сөйлеп, марапаттады. Республика ауыл шаруашылығы министрлігінің марапатынан бастап, аудандық әкімнің марапатынан біраз шаруа қожалықтарының басшылары, ауыл шаруашылығы қызметкерлері марапатқа ие болып, үлкен бір игі іс-шара жүріп жатыр. Бұл бір ауылда, біздің ауданда бір жақсы бір істің бастамасы болып, бүгін елдің бәрі қуанып жатыр деген сияқты.